Қазақстан коронавирустың таралуы бойынша қызыл аймақта жаңа штамм қай өңірлерде анықталды? Бразильский штамм. Зерттеу қорытындысы бойынша Шығыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар және Солтүстік Қазақстан. Маржан Жұмабай елімізде кезекті карантин жариялана ма деген сауалға жауап береді. Ал полицейлерге вакцинациялау міндеттеліп жатқаны туралы ақпаратта Динара Жоламанқызы тексерді. Электр энергиясымен жанар жағармай қымбаттайды. Жаңа тариф қашаннан бастап енгізіледі? Жыл соңына дейін қалай болатынын айту қиын. Көш жалғасады. Солтүстік Қазақстан облысына 10 мыңға жуық адам көшіріледі. Елдегі жұмыссыздық деңгейін қысқарту мақсатындағы бастама нәтиже бере ме? Саят Ермек үкіметтің ұсынысын саралады. Атамекен бизнес арнасының жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Күннің басты ақпараттарымен таныстыратын Айжан Алиясқызы армысыздар. Елімізде коронавирус өршіп барады. Бүгін Қазақстан қызыл аймаққа кірді. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалалары инфекцияны жұқтырған науқастардың саны бойынша көш бастап тұр. Денсаулық сақтау министрі індеттен сақтанудың жалғыз жолы ол вакцинациялау дейді. Алайда жуырда ғана екпе алған дәрігерлерден ковид анықталғаны есте. Сонда вакцина тиімсіз бе? Әріптесім Маржан Жұмабай жауап іздеп көрді. Ол қазір студиямен тікелей байланыста. Маржан, қызыл аймаққа кіруіміз ел бойынша карантин жариялауға себеп болуы мүмкін бе? Қазақстанның қызыл аймаққа енуі бүкіл ел бойынша карантин жариялауға себеп бола алмайды. Былтырғыдай блокпосттар қойылуы үшін стационарлардағы төсек орындардың толымдылығы 75%-ға жету керек. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың айтуынша, қазір бұл көрсеткіш 33%-ті құрайды. Ал елдегі эпидахуалдың нашарлауына жаңа штамдардың көптеп анықталуы себеп. Недавно исследование зерттеу қорытындысы бойынша Шығыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облысынан өзге өңірлерде британдық, оңтүстік африкалық, бразилиялық штамға тән ықтимал мутация анықталды. Алматы қаласында науқастардан алынған ДНК-ның секвенирлеу нәтижесі бойынша британдық және оңтүстік африкалық штамның айналымы белгіленген. Жандарбек Бекшин болса, коронавирустың жаңа штамының таралуы екесе жоғары екенін атап өтті. Оның айтуынша, аурудың инкубациялық кезеңі Уханьға қарағанда екесе қысқа. Әсіресе оқушылар мен мектепке дейінгі балалар арасында жұғу деңгейі әлдеқайда артқан. Биылғы жылдың ерекшелігі, былтырғы жылмен салыстырғанда, дәл қазір балалар ауырыватыр. Мысалы, мектепке дейінгі балалардың ауырыватқан саны екесе көбейді. Оқушылардың да саны көбейіп жатыр. Мутациядан өткен штамдардың ерекшелігі, олар кішкентай балаларға да әсерін тигізіп жатыр. Мысалы, былтыр біз жалпы алсақ, жарты жылдықта 281 бала оқушы ауырып шықты. Ал биылғы жылы осы шайдың арасында 1468. Елордада да балалардың коронавирус жұқтыру дерегі 5%-ға артқан. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрағасы Айжан Есмағанбетова мұны оқушылардың мектепке баруымен байланыстырды. Сондықтан болар, жаңа карантиндік шектеулерге сай бүгіннен бастап 9-11 сынып оқушыларынан басқа барлық студенттер мен оқушылар қашықтан оқу форматына ауысты. Оған қоса қоғамдық тамақтану объектілері мен сауда орталықтарына демалыс күндері жұмыс істеуге тыйым салынды. Қала әкімі болса, стационарлардағы төсек орындардың толымдылығы 65%-ға жетті деп дабыл қақты. Елорда 21 күн бойы қызыл аймақта. Соңғы күндері тәулігіне 400-ге жуық індетке шалдығу жағдайы тіркеліп отыр. Балалар мен зейнеткерлер арасында инфекция жұқтыру жиіледі. Инфекциялық стационарлардағы төсек орын жүктемесі 65%-ке жетті. Жұқпалы инфекцияны жеңсе бір вакцина жеңер деп отырғанымызбен елдегі иммундау қарқыны тым баяу. Ақпаннан бері 131 мыңнан астам адам екпе алды. Ал ұжымдық иммунитет қалыптасу үшін 9-11 миллиондай адамға ине салыну керек. Оған қоса онсыз да вакцинаға сенбей жүрген халықты Алматыда екпе алған дәрігердің ковидті жұқтыруы бір дүрліктіріп алды. Мұндай жайт неге орын алды? Сонда вакцина тиімсіз бе деген сұраққа денсаулық сақтау вице-министрі
Ажар Гиньят былай деп жауап берді. Ол дәрігер екпе алғаннан кейін, 7 күннен кейін ауырған. Яғни ол адамның организмінде антиденелер әлі қалыптасып үлгірген жоқ. Мүмкін ол тіпті екпе алған кезде сол аурудың инкубациялық кезінде алуы да мүмкін екпені. Осы вакцинаны ойлап тапқан ғалымдардың айтуынша, екпе алғаннан кейін 56 күннен бастап антидененің өте жоғары деңгейі қанда анықталады. Алайда денсаулық сақтау министрлігі оптимистік көзқараста. Олар сәуірде вакцина алатын адамдардың контингенті де саны да артады деп отыр. Жалпы брифинг барысында Цой Мырзаға қойылған кез келген сұраққа министр сәуірде белгілі болады деп жауап берді. Оның ішінде Қазковиден қашан дайын болады, тағы қандай вакциналар елге жеткізіледі деген сауалдар да бар. Алексей Цой сәуір болмай, тәуір болмай деп отырғандай. Мейлі, 2 күннен соң сәуір де келеді. Сонда жағдайдың қалай боларын көрерміз. Айжан, менің айтарым осы. Сәуірде көпшілік вакцинациялауға өз рұқсатын бере ме, жоқ па, оны алда көре жатырмыз. Рахмет, Маржан. Бәріне айтам, вакцинация міндетті. Әлеуметтік желіде Атырау облысына қарасты Жылыой ауданының бас полицейі қоластындағы қызметкерлерін екпе алуға міндеттеген аудио жазба тарады. Онда шенді тіпті еңбек демалысындағы сақшыларында шақыртуды тапсырған. Жария болған дыбыз шынымен шендіге тиесілі ме? Мұны Динара Жоламанқызы анықтады. Аудандық полиция бөлімінің бастығы сөзін вакцина салдыруы міндетті деп бастайды. Өз бұйрығын орындату үшін бөлімше басшыларына тізім жасатып, қызметкерлерді кезекпен иммундауға келуді міндеттеген. Бүгін сменнен ертең смен дегенді білмеймін. Кешке смендерді ерке болан. Сембаев, үйінді астырасында қазір алып бересің. Бір сағаттың ішінде келіп өтесің. Кешке бар сменге түседі. Ай, бүгінгі сменде тұрғандар таңертең сменнен шықты ма, ертең түседі. Ертең келіп таңертең дабеда келіп өтесіңдер. Жауаптысыңдар Мұсағалиев екеуің бірге. Жауаптысыңдар. Хитрый вариант не надо. Ана Мұсағалиевтардың ұйымдастырып жатқан бәрі. Не надо мне такие варианты. Все вы должны вакцинироваться, все. Ерболат Досмағұлов тіпті еңбек демалысындағылар да келсін деген тапсырма берген. Мұны ол қызметкерлерінің денсаулығына қатты алаңдаған мен түсіндірді. Вирус күресті алдыңғы ешепте жүрген полицейлерінде сақтық үшін вакцина салдыру кезек күттірмейтін мәселе. Сондықтан осы аудио жазбаны жолдаған алайда ешкімді күштеп немесе мәжбүрлеп вакцина салдыруға апарған жоқпыз. Жылыой аудандық полицияның басшысы ретінде жеке құрамның денсаулығы маңызды екендігін айтқым келеді. Қазір полиция департаменті бұл жазбаға қатысты қызметтік тексеріс жүргізуде. Жалпы облыста 4000-нан астам адам екпе алса, оның 460-ы полицей. Айта кетейік, халық денсаулығы туралы кодекстің 77-ші бабына сәйкес вакцинация ерікті түрде жүзеге асырылады. Динара Жоламанқызы, Қанат Елеуов, Атамекен Бизнес, Атырау. Ал Маңғыстауда қызмет бабын асыра пайдаланған онкологиялық диспансер басшысының былығы әшкере болды. Шенеунік оңай олжа табу мақсатына мемлекеттік сатып алу кезінде заң бұзушылыққа жол берген. Мемлекеттік қызметкер зайыбының атына тіркелген серіктестікке 1 миллион 700 мың теңге көлемінде мемлекеттің ақшасын аударып, өзара келісім шарт жасаған. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстағы өкілі мәлімдеді. Аудит департаментіне біз хат жолдап, соның нәтижесінде облыстық диспансер басшылығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Және облыстық денсаулық сақтау басқармасы облыстық диспансер басшысына қатысты тәртіптік жауапкершілік шара қолданды. Ал облыстың бас онкологы болса, артық қаражат жұмсалып, кемшілік жіберген мойындады. Десе де пандемия кезінде 80 маманның тәжірибесін шыңдап, олардың арнайы курстан өту үшін осындай қадамға барғанын айтып ақталды. Сөзінше қызметкерлер орталық есепінен оқып, әр қайсына 90-95 мың теңге ақша бөлінген. Кемшіліктер болды деп, оны әрине мойындаймыз. Осындай кемшілік болды, бірақ енді әрі қарай жаңағы айттық қой, мониторинг внешний мониторинг жүргізіліп деп толықтай келісеміз. Енді не болғанда да ол жағын әрі қарай толық реттеліп жұмыстар жүргізіліп жатыр.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысында әлі 25 мыңнан астам тұтынушысы бар 39 елді мекен жарықсыз отыр. Наурыз айының ортасында орын алған бұрқасын салдарынан аймақтағы 93 ауыл қараңғылық құшағында қалған еді. Содан бері тек 54 елді мекен ғана электр желісіне қосылған. Қалған тұтынушыларды жарықпен қамту ісі жалғасуда. Ол жұмыстағы 2 аптаға созылуы мүмкін, өйткені дауыл салдарынан құлаған бағаналар әлі толық қалпына келтірілмеген. Еске салсақ, апат болған кезде облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев жауапты сала мамандарына барлық тұтынушыларға бір аптаның ішінде жарық беруді тапсырды. Сөйтіп облыстық бюджеттен 260 миллион теңгеден бөлінді, бірақ тапсырма дер кезінде орындалмай отыр. Кебек акционер қоғамының мәліметіне сәйкес 220 киловаттық 2319 электр желісі сәуір айының 10-ына дейін қалпына келтіріледі. Оныншы жарық транзит мәліметіне сәйкес ағымдағы жылдың 10 сәуірге дейін қалпына келтіру жұмыстары аяқталу жоспарлануда. Облыста басқа елді мекендерде электр энергиясын штаттық режимде берілуде. Жарық демекші, елімізде сәуір айынан бастап электр энергиясы қымбаттайды. Бұл жылу электр станцияларының шекті тарифі орта есеппен 15%-ға көтерілетінмен байланысты. Энергетика вице-министрі Хайрат Рахимовтың сөзінше, 45 өндіруші ұйымның 37-сі бағаны өзгертуге қатысты шешім қабылдады. Тарифті көтеру арқылы кәсіпорындарда сапалы жаңғырту жұмыстарын жүзеге асыру жоспары тұр. Сондай-ақ, күзгі қысқа кезеңінен сәтті өту және авариялық жағдайларды азайту қарастырылған. Особенную обеспокоенность вызывает качество проводимых ремонтных кампаний на электростанциях. Қаржыландырудың жеткіліксіздігіне байланысты электростанцияларында жүргізіліп жатқан жөндеу компанияларының сапасы ерекше алаңдаушылық туғызады. Өкінішке қарай шекті тарифке салынған жөндеу науқанына жұмсалатын шығындардың рұқсат етілген деңгейі қажеттілікті толық көлемді өтемей. Сәуір айының соңына қарай бензин тағы қымбаттауы мүмкін. Сала сарапшылары осындай болжам айтуда. Баға осы айда біраз көтерілген болатын. Мәселен, Астана мен Алматыда айы 92 маркалы жанар жағармай 9, ал Шымкентке 10 теңгеге дейін өсті. Осылайша ең өтімді жанармайдың литрі қазір шамамен 170 теңгеден сатылуда. Өзге өңірлерге қарағанда жанармай шығы солтүстік және Қостанай облыстарында қымбат. Айы 92 аталмыш өңірлерде орташа есеппен 163 теңгеге саудалануда. Арзан бағаны Түркістан мен Батыс Қазақстанда ғана кездестіруге болады. Бензиннің 1 литрі онда 152 теңге деп көрсетілген. Біздің болжамымыз бойынша айы 92 маркалы бензинінің бағасы 175-180 теңгеге дейін көтеріледі. Өсім сәуір айының соңында болуы мүмкін. Жыл соңына дейін қалай болатынын айту қиын. Себебі баға әлемдік көршілес шекаралас елдердің жағдайына байланысты өзгеріп отырады. Сондай-ақ, бұдан былай Қазақстан жанар-жағармай импортына шектеу қоймайды. Энергетика министрлігі жаңа ереженің 1 сәуірден бастап күшіне енетінін хабарлады. Дизельдік отынды сырттан әкелуге шектеу қою талабы 2020 жылдың желтоқсанында үкіметтің қаулысымен қойылған. Оған бірнеше фактор себеп. Соның бірі отандық мұнай өңдеу зауыттарының шыққан өнімді жеткізуде ортақ балансты сақтау және өндірісті мейлінше азайтпау. Ал бензинге қатысты айтсақ, әзірге айы 98 маркасын ғана сырттан жеткізуге болады. Өзгесі Қазақстанда керісінше профицит жағдайында. Бұл уақытта еліміздің астық өндірушілері бірін-бірі құттықтап сүйінші сұрауда, өйткені он биржа арқылы сатылмайтын болды. Еске салайын, былтыр желтоқсанда сауда және интеграция министрлігі онды аукцион арқылы сату туралы бұйрық шығарған еді. Мұны естіген өнім өндірушілер бұл ақылға қонымсыз жоба деп шулады. 4 ай бойы соны шенеуніктерге түсіндірумен болды. Себебі он азық түлік өнімі аукцион арқылы сатылғанын күтіп отырғанда жарамдылық мерзімі өтіп кетеді. Әрі оның сапасы сұранысқа қарай реттеледі. Әр елдің тұтынушыларына әр түрлі өнім өндіріледі. Бүгінде қазақстандық бидайдың басты тұтынушысы Ауғанстан. Бұл ел биржа арқылы тауар сатып алуға қауқарсыз, тіпті ол жақта сандық технология дамымаған. Это бұл грубейші ошибки. Мұндай жобаны ұсыну өте өрескел қателік. Дүние жүзі бойынша Түркиядан басқа ешбір ел онды биржа арқылы сатпайды. Біз бұл жобаның авторын көп іздедік. Бірақ ауыл шаруашылық министрлігі мен сауда министрлігі бір-біріне сілтеп, ақыры кім екенін білмедік.
Оны өндірушілер қанша жерден қатты айтқанымен бұған құлақ асқан ешкім болмады. Сауда және интеграция министрлігі алған бетінен қайтпады. Бұйрықтың күшін жоймады. Тек мемлекет басшысы ғана бұл мәселеге нүкте қойды. Қасым Жомарт Тоқаев оның нарығының ерекшелігі мен экспорттық әлеуетін ескеріп, онда биржалық тауарлар тізіміне қосуға ерте деп шешті. Президиум төрағасы Тимур Асқарұлымен болған соңғы кездесуде біздің аймақ осы мәселені көтерді. Бірінші сортты онды биржалық тауар тізіміне енгізбеу туралы сұрадық. Міне осы өтінішімізге сай президент шешім шығарды деп ойлаймыз. Енді тиісті құжаттарға өзгертулер енгізілуі тиіс. Мемлекет фермерлердің өнімін форвардық жүйемен сатып алуға 45,3 миллиард теңге бағыттайды. Бұл былтырғыдан 21 миллиардқа көп. Өйткені биыл сатып алынатын ақылдардың тізімі 4-тен 9-ға дейін ұлғайтылған. Дәлірек айтсақ, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдері ішінде бидай және арпамен қатар қарақұмық, күнбағыс және басқа да майлы дақылдар өндіруге, бұған қоса жем-шөп базасын нығайтуға келісім шарт жасалды. Ал тұқым шаруашылығын қолдауға ағымдағы жылы 11,8 миллиард теңге бөлінді. Бұл элита тұқымдарын қолдану мөлшерін 7,4%-ға арттыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ минералды тыңайтқыштар сатып алуды субсидиялауға облыстардың жергілікті бюджетінен 26,1 миллиард теңге көзделген. Облыстар әкімдіктерінің жедел ақпараты бойынша бүгінгі күні республика диқандарына көктемгі дала жұмыстарын жүргізу үшін 17-6 мың тонна минералды тыңайтқыштар жеткізілген. Бүгінгі таңда Алматы, Жамбыл, Қостанай және Түркістан облыстарында субсидиялауға арналған өтінімдер қабылдау жүргізілуде. Жақын аралықта өтінімдер қабылдау Батыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстарында басталады. Сапархан Омаровтың дерегінше, биыл пестицидті субсидиялауға облыстардың жергілікті бюджетінде 30,6 миллиард теңге көзделген. Бұл былтырғы жылға қарағанда 15,8%-ке көп және қолайлы фитосанитарлық жағдайды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Айта кетейін, қазіргі уақытта еліміздің үш өңірінде көктемгі егіс жұмыстары басталып кеткен. Олар Алматы, Қызылорда және Түркістан облыстары. Десе де биыл егіс жұмыстары кезінде су аз болуы мүмкін. Вегетация кезеңінде суғару кезегін, су беру кестесін қатаң түрде сақтауды және де ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне суды көп қажет ететін дақылдар алаңын қысқарту бойынша ұсынымдар берілді. Сонымен қатар экология министрлігі тарапынан қазіргі кезде су қоймаларына су жинау жұмыстары жалғастырылуда. Ал Ақмола облысының Астрахан ауданындағы бірнеше шаруа қожалығы жайылымсыз қалуы мүмкін. Прокуратура жүргізген тексерісі нәтижесінде жердің заңсыз берілгені анықталды. Мал шаруашылығымен айналысып жүрген Авхат Ақаев 2018 жылы аудандық әкімдікке жүгініп 300 гектар жайылымдық, 50 гектар шамдық жер алды. Алайда жақында жер берілгенде заң бұзушылықтар болғаны анықталды. Дегенмен шаруалары біздің кінәміз жоқ дейді. Енді аталған жер телімдерін мемлекет меншігіне қайтарып алмақ. Если мне заберут землю... Жайылым болмаса шаруашылық жабылады. Малдарды жыл бойы қорада ұстайтын мүмкіндігім жоқ. Мен керісінше кеңейуді жоспарлап жүрсем, жерді қайтарып алмақ. Аукционсыз берілген дейді, оған мен кінәлі емеспін ғой. Ал шығынға бататын мен болайын деп тұрып, техника алдым, несиелерім бар. Жер телімдерін Астрахан аудандық әкімдігі бөлген, облыс бойынша конкурссыз берілген 100-ге жоқ ауыл шаруашылық бағытындағы жер телімі анықталды. Мамандар ағаттық кеткендігін мойындап, бұл қадам бос жатқан жайылымды игеру мақсатында және кәсіпкерлікті қолдау үшін жасалды деп ақталуда. Бұл мәселе Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының алаңында бірнеше рет талқыланды. Қазіргі уақытта оны шешу жолдары қарастырылуда. Заңбұзушылық нормаларымен берілген жерлер, бірақ та оларды кәсіпкерлерінің қазір иелерінде қолданыстарында, сондықтан бұл мәселе біздің назарымызда. Бұл жерлер түгелдей алынып қояды деп айтуға болмайды. Бір механизм бүгінгі күні бар, облыстық прокуратурамен талқыланып жатыр, сондықтан бір шешімге бұл мәселені шығарылады деп ондай нем бар, ойым бар. Сыбаға бағдарламасымен несие алған шаруа қожалығы жабылуға шақ қалды. Кәсіпкері Мүбәрак Наукеновтың айтуынша, 2019 жылы мал алуға мемлекеттен 180 миллион теңге несие рәсімдеген. Ал мемлекеттік оператор ретінде тауарды жеткізуге Агроэкспорт ЛТТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі таңдалған. Ал аталған ұйым келісілген уақытта шаруашылық алдындағы өз міндетін орындамаған. Мәселе ушыққаннан кейін Агроэкспорт ЛТТ мекемесі келісім шарттағы міндетінің
40% ғана орындаған, яғни 248 сиырдың тек 101 басын ғана жеткізіп берген. Бұл іс ұзақ уақыт шешілмегеннен кейін кәсіпкер сотқа арызданған. Бірінші сотта мәселе оң шешілгенмен, екінші тарап онымен келіспей апелляциялық шағым түсірген. Осы тұста Ақмола облысының соты кәсіпкерді кінәлі деп тауып, тоқырау алдында тұрған қожалыққа қосымша қиындық тудырған. 60 күн ішінде ТО Агро ЛТД бізге малдарды әкелуге керек болды, но өздері 60 күн ішінде ет алмады, 90 күн ішінде бізге 40%-ін берді. Қас айтқанда біздің ақшамыз қалды ТО-да. Сұрадық өзіміз ақшамызды қайтару. Бірінші инстанцияда бізге қолдап, айтты, именно сіздің ақшаңызды береді. Екінші проблема бізде областной судта басталды. Қызылорда облысында ауыл кәсіпкерлерін тіркеу жұмыстары әлі күнге жүйеге келтірілмеген. Салдарынан шаштар, ас, тігін цехі мен әр түрлі дүкен ақшасы келетін тұрғындар. Ашқысы келетін тұрғындар бір жылға дейін уақыттарын құжат жинаумен өткізеді. 40-қа жуық мекеменің рұқсатын алу үшін тұрғындар облыс орталығына келуге мәжбүр. Ол аздай құжат рәсімдеуге әр кәсіпкердің қалтасынан 1 миллион теңге шығын кетеді. Кәсіпкері Нұрмаған Бетрахмет бұл жергілікті билік жұмысының жүйесіздігі деп санайды. Грант алдым 555 мыңды. Кеше декабрьде алдым. Оған жа машинамды анау пресс аяқ кем пресс дейтінді әкеп қойдым. Ендігі менің мәселем жа жер жөндеге де өтіп отырған бөткен. Документі дұрыс емес. Ол документ тұрстау үшін 708 мыңды ақша керек бар документіне. Сол жеткізбей тұр маған. Етікшінің кәсібі сияқты елді мекендерде ісі тұралап тұрған қаншама әлеуетті кәсіпкер бар. Алайда қажетті құжаттарды рәсімдеуге олардың көпшілігінде мүмкіндік жоқ. Содан бизнесін заңсыз жүргізуге мәжбүр. Осыған байланысты аймақтық кәсіпкерлер палатасы әкімшілік кедергілерді жоюдың жолын ұсынуда. Суретін салып, эскизін проектпен мысалға әкім ауылдық округтің әкімі келеді де, мен міне мынадай дүкен ашқым келіп отыр. Әкім соны қабылдап алса, ертеңнен бастап ол жұмысын жасап, салығын тіптен жерінің салығын да кәсіпкерлікке төлеу мүмкіндігін қарастырайық. Өзгеде маңызды ақпараттар алдағы 5 жылда солтүстік Қазақстан облысына 10 мыңға жуық адам көшіріледі. Олар оңтүстік өңірлерден қоныс аудармақ. Осылайша үкімет аймақтар арасында демографиялық тепе-теңдік орнатып, елдегі жұмыссыздық деңгейін қысқартпақша. Бұл іс теріскейді дамытудың 2025 жылға дейінгі кешенді жоспары шеңберінде іске асырылады. Бұл жоспарды бүгін министрлер кабинеті бекітті. Солтүстік Қазақстан облысын тағы қандай өзгерістер күтіп тұр? Әріптесім Саят Ермек жіп кетеді. Халық саны аз, жұмыс күші тапшы. Бұл солтүстіктегі ахуал, ал оңтүстікте бәрі керісінше. Осы демографиялық дисбалансты жою үшін 2017-тен бері қоныстандыру бағдарламасы іске асып келеді. Және Мамин бастаған министрлер кабинеті бұл практикадан бас тартпақ емес. Алдағы 5 жылда тағы 10 мың адамды көшіруді жоспарлап отыр. Түстіктің жайлы климатын теріскейдің сарышұнақ аязына алмастырғандарды ұстап қалу үшін бір реттік көтермақыны да екі есеге өсірмекші. Саударған жанұяның бір мүшесі 102 мың теңгенің орнына енді 204 мың алатын болады. Жұмыссызда қалдырмаймыз дейді министр Шапкенов. 25 жылға дейін өңірде 97 мың жаңа жұмыс орындарын құру жоспарланған. Сондай ақ кешенді жоспар шеңберінде іске асырылатын жобалар бойынша 16 мың тұрақты және 10 мың уақытша жұмыс орындары құрылатын болады. Жұмыс берушілерді ынталандыру мақсатында қоныс аударушылардың еңбекақысының бір бөлігін субсидиялау, оқыту шығындарын өтеу бойынша шаралар қабылданатын болады. Үкімет қабылдаған кешенді жоспарға қараса, қалдағы 5 жылда солтүстік Қазақстан облысын елеулі өзгерістер күтіп тұр. Астығымен танымал аймақта вольфрам мен молибден өндіретін комбинат ашылмақ. Ал неміс компаниясы Петропавлда зауытын ашып, комбайн тракторларын жинамақ ойы бар. Қанша дегенмен өңірдің ерекшелігін ескере отырып, агроөнеркәсіп саласына аударылған назар ерекше. Агроөнеркәсіптік кешенде 52 сүт тауар фермасы, құрама жем зауыты, 3 бордақылау алаңы, 2 құс фабрикасы, жылыжай кешені салынады. Ауыл ел бесігі бойынша 5 жылда 300 солтүстік қазақстандық ауыл жаңғыртылады. Елді мекендердің 100% ауыз су және кең жолақты интернетпен қамту көзделген.
жергілікті маңызды бар 2100 километр автожол жөнделеді және реконструкцияланады. Жүргізілген жөндеу жұмыстарының есебінен өңірдегі жергілікті маңызы бар жолдардың 98% жақсы және қанағаттанарлық жағдайға жеткізілетін болады. 5 жылда 16 мектеп салынады. Петропавлда жаңа университет ашылады. Авиарейстер саны 16-дан 68-ге дейін артады. Осының бәріне 1 триллион 800 миллиард теңге құйылмақ. Ұлттық экономика министрінің сөзінше 518 миллиарды республикалық, 44 миллиард облыстық бюджеттен бөлінеді. Ал қалған 1 триллион 300 миллиард теңге жеке инвестициялар. Үкімет үйіндегілер 5 жылдық кешенді жоспарды бір ауыздан қабылдады, ал оның шарапатын Қатардағы солтүстік қазақстандықтар көруі тиіс. Неге? Өйткені ашылатын жаңа жұмыс орындары есебінен халықтың нақты табысы кемі 30%-ға артып, ең негізгі экономикалық көрсеткіштер шамамен 5%-ке өсуеді деп күтілуде. Бірақ бұл тек үкіметтің болжамы ғана. Бұл жерде бәрі жауапты министрліктер мен облыс әкімдігіне тікелей байланысты. Ең бастысы жоспардың жүзеге асырылуы ақсап, бөлінген қыруар қаражат теріскейдің ұйтқы желімен ұшып кетпесе болғаны. Саят Ермек, Әділғазы Төлеміз, Атамекен Бизнес. Үш жыл бұрын елдің құлағын елең еткізіп алаулатып ашқан Баянауылдағы аэродром қазір қаңырап бос тұр. Бюджеттен бөлген 240 миллион теңгенің сайда саны құмда ізі қалған жоқ. Кезінде өңірді басқарған экс-әкім Болат Бақауовтың жобасы жүзеге аспады. Есесіне Баянауылдың бұрынғы басшысы болған Оразгелді Қайыргелдинов шартты түрде сотталды. Мырзашоқыдағы тау-шаңғы базасы да аэродромның кебін киюдің аз-ақ алдында тұр. Бюджеттен миллиондаған қаражат жұмсалған жобалар неге жүзеге аспай қалды? Тілшіміз Есенбек Санатұлы жауап іздеп көрді. Мың 200 метр ұшып қону жолағы бар аэродром ашылғанда талайдың таңдай қаққаны рас. Өңірде туризм дамып, Қарағанды, Нұрсұлтан және Павлодар тұрғындары Жасыбайға аэропланмен қатынайды деп айды аспанға аттық. Әйтсе де әне ұшады, міне ұшады деп жүргенде ұшақ емес әкімдер бірінен кейін бірі ұшты. Алдымен Болат Бақауов, артынша Оразгелді Қайыргелдинов кетті. 240 миллион теңгеге салынған аэропорт қазір қаңырап бос тұр. Сенімгерлікке береміз, қазір құжаттарын дайындап жатырмыз, ол конкурс арқылы болады, конкурсқа береміз, әрмен қарай енді сол жерде ипподром бола ма, ат ойындарын ертуге, содан кейін балаларды атқа үйретуге, сондай. Мырза Шоқының да жағдай мәз емес, пандемия сынаққа сылтау болып сұраусыз қалды. Бюджеттен 300 миллионнан астам қаржы бөлініп салынған Мырза Шоқыдағы тау-шаңғы базасының жұмысы қазір тоқтап тұр. Өйткені тау бөктеріне қар жұқа түскен, сондықтан шаңғы тебу мүмкін емес. Шаңғы тебу қызыққа батқаннан гөрі жарақат алып дүние мүлікті бүлдіру оқиғасы жиі көрініс берген. Тас сызып кетеді ғой енді, инвентарь жарамсыз болып қалғаннан кейін. Және де тас, ұсақ тас бірдеңе тіреліп қалса, онда адам құлайды да, және травма алады, құлайды, бір жерлерін жарақаттайды. Ондай жағдай болды ма? Енді жоқ деп айтпаймыз, болады. Былтыр биыл ашылған жоқ енді, былтырғы жылы мысалы 600 адамға дейін келіп кетеді күніне. Халық арасында тақырта атанып кеткен Мырза Шоқыға қар тоқтамайтыны әу бастан аян еді. Соған қарамастан шаңғы кешені салынды. Енді қар таппай қарбалас күй кешуде. Жасанды қар жасау үшін су керек. Проект Мырза Шоқы, он остановился. Мырза Шоқы жобасының тоқтап қалуына қар жоқтығы себеп. Оны алған кәсіпкер қазір жасанды қармен қамтамасыз ететін болған. Алайда қар жасайтын су жоқ. Ол төңіректен су шықпай қойды. 2022 жылы су тартатын болған. Түйгеніміз Баянауылдағы әуежай сол арман күйінде қалмақ. Ол жерде алдағы уақытта ұшақ емес ат шабатын болады. Ал Мырза Шоқы су тартылғанға дейін тұралай тұрады. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысынан. Ал шығыста балалар футболының жай күйі мәз емес. Ата-аналардың уәжіне сенсек, футбол командасында жаттығатын 500-ге жоқ жеткіншекке мүмкіндік қарастырылмаған. Облыс орталығында балалардың дала жағдайында жаттығуына мүмкіндік жоқ. Ата-аналар балалардың үстіндегі формасынан бастап, қысқа дайындықтарына арналған футзалды да өздері жалдап келеді.
Қазақстанның футбол деңгейі көңіл көншітпесе, Өскемендегі жағдай одан да мүшкіл. Мәселен, балалар қыста адам тұншығар спорт залда дайындалады. Ал бұған қаражат отбасылық бюджеттен көзделген. Бұл сомаға балалардың аяқ киімі, формасы жарыстарға сапары кіреді. Облыстық центральный команда Алтай даже өзінің полисін имейді. Мына мен жерде тұрғанда көріп отырған мына поле, мына бұрынғы не. Ол Алтай арендует сидит. Өздері не то что там крытый стадион тағы бірде екен, летний просто поле нет у них. Вообще облыстың футболында өзінің полисі жоқ. Алтай клубының жетекшілері тілшілердің сауалына қымсына жауап берді. Қаржылық жағдайдың төмендеуін ұзаққа созылған тендерлардан көреді. Ол әлі де ұйымдастырылмаған. Тендер болатын мерзімнен бұрын қатысушыларға Алтай Атлетик компаниясы қосылған. Восточную Казахстанскую область наложен мораторий на. Пандемия кезінде облысқа мораторий салынды. Бұл туралы футбол федерациясы жазған болатын. Шығыс Қазақстан облысынан ешқандай жаңа клуб шыға алмайды. Бұдан басқа әрекет те, әңгіме де болған жоқ. Спорт басқармасы мамандарды жөнді жауап бермеді. Тендер талаптары сақталса, үрдістер үздіксіз жалғаса береді дегенге келтірді. Биылғы 2021 жылға бізде қазір конкурсына процедура әлі өтіп жатыр. Өйткені бірінші шыққан поставщик документтер дұрыс болмады да, біз оны отклонить етіп, повторно қайтадан жарияладық. Осылайша қос клуб 700 миллион теңгені құрайтын футбол бюджетіне таласып жатқанда жасөспірім спортшылар қар басқан стадионда доп тебуде. Бұдан кейін сәуірлік чемпионатқа қатысудың өзі үлкен сұрақ тудырып тұр. Қайнар Егізбаев, Елдос Шыбанов, Атамекен Бизнес арнасы, Шығыс Қазақстан облысынан. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Назарларыңызға көп рахмет. Еске салайын, сағат 21:00-де эфирге орыс тіліндегі ақпараттар шығады. Оны назарларыңызға әріптесі Мадина Алмолдина ұсынады. Сондай-ақ дәл қазір «Время говорит» әріптесі